28 қазаннан 5 қарашаға дейін семейдегі мәскеу матронының жәдігерлері барша православия дінінің өкілдеріне арнайы көруге ұсынылды 28 қазан сен бүгіні семей қаласының воскресенский кафедралды шіркеуінің қоймасына астана және қазақстан митрополиты александр мәскеулік матронының құрметті қасиетті ақсақалы жәдігер жеткізді Ө, здесь біз қазір жексенбілік мектепте собордамыз мұнда қасиетті александра епископының семей қаласынағы өмір баяны туралы материалдар дайындалды біз жыл сайын отызыншы қазанды тойлайтын қасиетті адам күнінде осы оқиғаның құрметіне бізге православия және басқа адамдар құрметтейтін мәскеулік әулие матронның жәдігерлері жеткізілді оны бізге иконамен бірге біздің архипастеріміз александра митрополит қазақстан жеткізді қазақстан митрополиттік округінің басшысы осы жәдігерді жеткізуге көмектескен әкімшілік қызметкерлеріне алғысымды айтамын наш ө архипастер александр митрополит казахстанский өз кезегінде қаламыздың діни қызметкері евгений иганов қонды жәдігерді жеткізуге көміктескен абай облысының әкімшілігіне алғысын білдірді темірлан ырысбек езат Қасенбаев, арлан исаков твк Алтарнасынан.